Сәлем баршаңызға. Сіздермен бүгін осындай өте керемет самсаның сіздермен бөлісетін боламын. Достар, мінекей арасы өте қатпарлы, дәмді самса шығады бізде. Достар, менің каналыма тіркеліп, арнамның дамуына өз үлестеріңізді қоса отырыңыздар. Бізге қажет болады ең алдымен ұнымыз, суымыз, араласқан май. Мұнда менде қойдың майын пісте майды араластырғанмын. Бұрышымыз, тұзымыз, пиязымыз және де фаршымыз қажет болады. Ең алдымен ыдысымызға суымызды құйып аламыз. Оның үстіне тұзымызды және де бір жұмыртқамызды жарып, тұзымызды ертіп алатын боламыз. Үстіне ұнымызды салып, жақсылап араластырып, қамыр илейтін боламыз. Қатты қылмаңыздар, жұмсақ та қылмаңыздар, орташа көлемдегі қамыр илейтін боламыз. Достар, мұнда мен инстаграм парақшам бар. Инстаграм парақшама тіркеліп кетіңіздер. Онда да мен сіздермен керемет рецепттермен бөлісіп отыратын боламын. Мінекей, менде 2 зуалаға арналған қамыр болды. Арасында ешқандай түйіршігі жоқ, өте керемет қамырымыз дайын болды. Осы қамырымызды пакетімізге салып 20 минутқа тұндырып қоятын боламыз. 20 минут тұнған қамырымызды алып, 2 бөлікке бөліп, зуала қылып, тағы да 5-6 минутқа тұндырып қойыңыздар. Мінекей осылай. Достар, бұлай тұнған қамырларымыздың жайылуы өте керемет болады. Мінекей осылай зуала қылып, қолдың көмегімен оқтауға икемдеп аламыз. Мінекей достар, мен қамырымды жайып болдым. Осы жайған қамырымыздың үстіне майымызды жартылай жағып шығатын боламыз. Жарты бөлігін пышағымызбен кесіп алып, оның бетіне беттестіретін боламыз. Дәл осылай жасап шығасыздар. Оның үстіне де май жағып, тағы да қабаттап орайсыздар. Орап бір шетке алып қоясыздар. Екінші зуаламызды да дәл осылай жағып, жаңағыдай 2 бөлікке бөліп алып, май жағып, оны бір-біріне беттестіріп, 2 қамырымызды. Осы беттескен қамырларымыздың үстінен жаңағы дайындап алған қамырымызды қоса ораймыз. Сонда бұл жерде бізде 4 қабат қамырымыз. Бұл жерде қыздар, самсаларыңыз өте қатпарлы болып, жақсы болып шығады. Осылай орап, холодильникке 20 минутқа, болмаса жарты сағатқа қойып қойыңыздар. Сол уақытта мен фаршының үстіне салмасын дайындайтын болам. Фаршының үстіне пиязымды, тұзымды, қара бұрышымды салып, жақсылап араластырып дайындап алдым. Басқа ештеңе қоспаймын, сіздер өз қалауларыңызбен дәмдеуіштер қоссаңыздар болады. Мінекей жаңағы дайын болған қамырларымызды алып, бөліктерге бөліп, осылай домалақтап жасап шықтым барлығын. Мінекей достар, дәл осылай жасап шығасыздар. Ендігі кезекте қамырларымды жайып, ішіне салмасын салдым. Жайып аласыздар. Достар, менің инстаграм парақшама тіркеліп кетіңіздер. Және де YouTube каналымның дамуына өз үлестеріңізді қосып тіркеле кетіңіздер. Қазақша контенттің дамуына өз үлестеріңізді қосыңыздар. Алдағы уақытта мен сіздермен өте керемет дәмді рецепттермен, өзімнің құпияларыммен бөлісетін боламын. Менің парақшамда менімен бірге болыңыздар. Арасына фаршымды салып, осылай
түйіп шықтым. Сіздер әртүрлі формамен өз қалауларыңызбен түйсеңіздер де болады. Менде осылай түйіп шықтым барлығын. Мінекей, ендігіде үстіне сары жұмыртқамыздың сарысын жағып 180 градус, 200 градуста 20-15 минутқа пісіріп аласыздар. Достар, тағы да өтініш сіздерден арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Осылай үстіне күнжутымды сеуіп, духовкамда пісіріп алдым. Достар, сіздермен болған Мөлдірдің асханасы. Бізге ас болсын, қош сау болыңыздар.